Ақтөбеліктер қала күнін атап өтті. Еліміздің ең ірі 4 агломерациясының қатарына енген шаһардың құрылғанына 146 жыл толып отыр. Мерекелік думан Тұңғыш президент атындағы орталық саябақта ұйымдастырылды. Туған күніңмен ару қала деп аталатын мерекелік бағдарламаны жұртшылық ерекше қызығушылықпен тамашалады. Биылғы думанның басты жаңалығы «Мен Ақтөбені сүйемін» бейнефильмі. Қала күнін орай жарық көрген туындыда аймақтың тарихы мен әсем көріністері бейнеленген. Шаһар басшылығы өңірдің жан-жақты дамуына үлес қосып, кәсіби және қоғамдық қызметтерде қол жеткізген жетістіктері үшін белсенді азаматтарды алғыс хаттармен марапаттап, ақшалай сыйлықтар табыстады. Мен бұл 86 жылдан бері осы қалада тұрам. Ол кезде де әдемі қалалардың бірі болды Қазақстанның. Жас қала, жаңадан зәулім-зәулім сарайлар салынып жатыр. Осы Қазақстанның, еліміздің бір мегаполисіне болатынына өз басымнан сенімдімін.